Здравствуйте, дорогие ребята! Начинаем урок русского языка, второй класс, 55-й урок. Тема урока – сбор идей для прогноза погоды. Раздел «Окружающая среда». Сәлеметсің дерме, орыс тілі сабағын бастаймыз 2-ші сынып. 55-ші сабақ, сабағымыздың тақырыбы ауа-райы болжамына арналған идеяларды жинау. Қоршаған орта бөлімі, цель урока. Ты будешь учиться понимать лексическое значение слов простых фразах, согласовывать имена прилагательные с именами существительными в единственном числе роде. Сабағымыз мақсаты сен қарапайым фразаларды, сөздердің лексикалық мәнін ұғынуды, сын есімдерді, зат есімдермен жекеше түрде және тегі бойынша қиыстыруды үйренесің. Упражнение номер один. Прочитай текст. О чем он? Придумай ему название. Назови жанр этого произведения. Бірінші жаттығу, мәтінді оқы, ол не туралы, оның атауын ойлаптап, осы шығарманың жанрын ата. Поднялась как-то у солнышка температура, отправилась оно к врачу, а по дороге своими горячими лучами все задело. Күннің бірде температурасы көтеріліп, ол дәрігерге барады, ал жол бойы оның ыстық сәулелері бәріне тиеді. Коснулась солнышко снеговой тучки и превратилась она белая пушистая облачко. Күн қарлы бұлтқа тиіп, ол ақ үлпілдек бұлтқа айналды. Задело солнышко сосульки на крыше и закапали в них капельки. Мұз күн сәулесінің мұз шатырдағы мұзға тиіп, олардан тамшылар аға бастады. Попал луч в снежный сугроб и появился на этом месте ручеек. Күн сәулесі омбы қарға тиіп, оның орнында жылға пайда болды. Коснулось солнышко дерева и показались первые зеленые листики. Күн сәулесі ағашқа тиіп, алғашқы жасыл жапырақтар пайда болды. А когда лучик дотронулся до птицы, она запела веселую песенку. Ал сәуле құсқа деген кезде, ол көңілді әнін сайрай бастады. Оглянулось солнышко вокруг, а вместо зимы наступило на земле что? Күн айналасына қараса, қыстың орнына жер бетінде не келді? Көктем мезгілі келді. Весна наступила. Наступила весна. Жанр – сказка. Жанры – ертегі. Чего коснулось солнышко сначала? Күн алдымен неге тиді? Күн ең алдымен снеговой тучки. Ол ең алдымен күннің сәулелері ұлтқа тиді. Превратилась тучка в облачко. Ол бұлтқа тиіп, ол ақ үлпілдек бұлтқа айналды. Задело солнышко сосульки на крыше и закапали с ней капельки. Күн сәуле шатырдағы мұзға тиіп, ол мұздардан суаға бастады. Попал луч в снежный сугроб и появился на этом месте ручеек. Чего еще коснулось солнышко? Күн тағы неге тиді? Коснулось солнышко дерева и показалось первые зеленые листики. Күн сәулесі ағашқа тиіп, ең алғашқы жапырақтар көріне бастады. Что случилось с птицей, когда лучик дотронулся до нее? Құсқа не болды? Күн сәулесі тиген құспен не болды? А когда лучик дотронулся до птицы, она запела веселую песенку. Күн сәулесі құсқа тиген кезде, ол көңілді әнін сайрай бастады. Какое время года наступило? Қандай жыл мезгілі басталды? Наступила весна. Көктем келді. Подберите картинкам предложения из текста и прочитайте их. Сөйлеттерге мәтіндегі сөйлемдерді таңдап, оқып бер. Коснулось солнышко снеговой тучки и превратилась она в белое пушистое облачко. Задело солнышко сосульки на крыше и закапали с них капельки. Коснулось солнышко дерева и показались первые зеленые листики. Попал луч в снежный сугроб и появился на этом месте ручеек. А когда лучик дотронулся до птицы, она запела веселую песенку. Упражнение номер два. Преобразуй, назови разные состояния погоды, используя прилагательные. Снесем лет пайдаланып, аурайны эртілі күйлерін ата жазып ал. Солнце, ветер, снег, гроза, туман, дождь, жамбыр, бұлт, қар,
күн, жел, майзағай, туман. Какая? Күнді, жаңбырлы, шуақты. Снежная, қарлы, облачная, бұлтты, дождливая, жаңбырлы, туманная, туманды, майзағай, грозовая, найзағайлы, ветреная, желді. Упражнение номер 3. Послушай и назови состояние погоды. Покажи ее жестами, движениями, мимикой. Үшінші жаттығу тыңда, және ауа райын, күйін, ата, оны, ишарамен көрсет, қимылмен көрсет. Дует ветер, жел соғады, идет дождь, жаңбыр жауады, светит солнце, күн шығады, кружатся листья, жапырақтар айналады, плывут облака, бұлттар жылжиды, падает снег, қар жауады. Дует ветер, погода ветреная, жел соғып тұр, ауа райы желді, идет дождь, погода дождливая, жаңбыр жауып тұр, күн жаңбырлы, светит солнце, погода солнечная, күн шығып тұр, күн ауа райы, күн шуақты, ыстық, падает снег, погода снежная, қар жауып тұр, ауа райы қарлы, плывут облака, погода облачная, қар жылжиды, бұлт жылжиды, кешіресіздер, погода облачная, күн бұлтты, кружится листья, идет снег, қарлар айналады, жапырақтар айналады, кешіресіздер, жапырақтар түседі. Фраза номер 4. Возьми интервью у друга о погоде, о чем бы вы хотели спросить. Төртінші жатты, досыңмен ауа райы туралы сұхбат ал, сен не туралы сұрағың келеді, сен тағы не туралы сұрағың келеді. Какое время года сейчас? Қазір қандай жыл мезгілі? Весна, қазір көктем мезгілі. Какой месяц? Месяц апрель. Какая сегодня погода? Бүгін ауа райы қандай? Сегодня ясная солнечная погода. Бүгін ауа райы ашық. Как ты оденешься? Сен қалай киінесің? Я оденусь легко. Мен жеңіл киінемін. Какое у тебя любимое время года? Сенің ең сүйікті жыл мезгілің қай мезгіл? Я очень люблю лето. Мен жаз мезгілін өте жақсы көремін. Ребята, над этим урок окончилось. До свидания. До следующего урока.